Екібастұзда коммуналдық апаттан келген шығын толық өтеледі. Жылу берушілер 50-ден астам пәтерді өз қаржыларына жөндеп беретін болды. Үш аптаға жуық баспаналарын жылыта алмай дірдек қаққан тұрғындар қиын күндердің артта қалғанына шүкіршілік етеді. Бүгінде жағдай тұрақты. Мектептер мен балабақшалардың жұмысы қайта жанданды. Ал арнайы комиссия жылу желілері қатып қалған кәсіпкерлік субъектілерді анықтаумен айналысып жатыр. Коммуналдық апаттан ең көп шығынға батқан Сәтбаев көшесіндегі 8-ші үйдің тұрғындары. Төбеден аққан судан пәтерлердің төбелері бүлініп, едендері зақ тартқан, қабырғаларындағы түс қағаздар ажырап кетіпті. Мен өзім 7 шелек су жинап төктім, үйімді су басып кетті. Төбе, аспашам, линолеум бәрі жарамсыз болып қалды. Кеше түбірдек келді, сол бұрынғыдай 6205 теңге келді, қайта есептелмеген. Қалада апат салдары әлі анықталып жатыр. Кейбірелер тізімге ембе қалыпты. Сәтбаев көшесіндегі 9-ші үйдің тұрғындары шығынға батқандарын дәлелдей алмай әлек. Пәтер иелері сотқа шағым түсірмек. Бізге сотқа жүгінсеңдер болады дейді. Мен неге оған уақытымды кетіруім керек? Өзім жұмыс істеймін. Онсыз да осы коммуналдық апат салдарынан қанша уақытымыз кетті. Кеше жылға төлем жасайтын түбіртек алдық. 1000 теңгеге азайтқан. Бұл не мазақ? Екібастұзда коммуналдық апаттан білім ошақтары да жылусыз қалған еді. Осыдан бірер күн бұрын әлеуметтік жерлерде сырт киіммен тоңып отырған оқушылардың бейнеролигі жарияланды. Бірақ ол жалған ақпарат болып шықты. Бұл Екібастұздағы нөмірі 4-ші мектеп. Коммуналдық апатқа байланысты жарияланған төтенше жағдай кезінде 10 күннен астам жылыту пунктінің қызметін атқарды. Осы мектептің асханасынан күніне 120 адам 3 мезгіл тамақтанды. Ол волонтерлар, жұмысшылар мен жылусыз қалған үйдің тұрғындары болатын. Қазір қаладағы 26 мектептің тек 4-еуіне жылу толық берілмеген, ал қалған мектептерде қалыпты температуралық режим сақталған. Күтпеген оқыс жағдайдан жеке кәсіпкерлерде шығынға батты. Төлеубай Шайманның көлік жуу бекеті мұзға айналған, кеңсе ғимаратындағы жылу батареялары жарылып кетіпті. Везде акимат, атамекен, везде. Әкімдікке, атамекенге хат жаздық. Олар өздерінің актілерін әлі қабылдаған жоқ. Жылу орталығына да бардық. Қазірдің өзінде коммуналдық апатқа жол бергендер 1 миллиард теңгенің көмегін көрсеткен. Жылумен қамту ұйымы барлық үйлердегі жөндеу жұмыстарын аптаның соңына дейін аяқтаймыз деп отыр. Ал жергілікті атқарушы билік Екібастұздың әбден тозған жылу желілерін жаңғыртудың кешенді жоспарын әзірлеуге кіріскен. После того, как составится дорожная карта, жол картасы құрылғаннан кейін нақты шаралар жүзеге асатын болады. Ол әр тараптың жауапкершілігіне қарай анықталмақ. Қалай айтсақ та, қыстың көзі қырауда жылусыз қалған Екібастұз тұрғындарының көңілдері көпті. Олар шығыннан бұрын тозығы жеткен жылу желісі тағы да сыр береме деп қорқады. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар облысы.